Рамазан Амантайға шығармашылық табыс тілейміз. Әлде керемет рөлдерімен көрермендерін қуанта берсін. Ал біздің студиямыздың келесі құрметті меймандарымен таныс болыңыздар. Рензо тобының жігіттері Дәулет, Есет, Ержан, Асқар бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Рензо тобының сахнаға шыққанына біраз жыл болды ғой. Бірақ енді мен осы сұрақты қоймақшымын. Рензо деген негізі мағынасы не? Мысалы бізді қазір апайлар көріп отыр, олар түсінбейді. Біріміз білсек, біріміз білмейміз. Үлкен кісілер көріп отыр. Рензо деген ол жапон тілінен аударғанда үшінші бала деген сөз. Яғни біздің продюсерлік орталықта біз Ринго, Джуниорс топтарынан кейін үшінші ер проектпіз, ер балаларын топ. Керемет, түсінікті. Бәрекелді. Енді Алуа Қонарова сіздердің продюсерлеріңіз, е? Кез келген әнші, әртіс продюсермен жұмыс дегенде бір келісім шарт жасап жатады. Осындай белгілі бір уақытқа дейін жұмыс істейміз деп уағдаласады. Сіздерде қанша уақыт продюсермен жұмыс істеу жоспарда, ойларыңызда бар? Кім сөйлейді? Бұйырса, контракт біткенше жоқ, ары қарай негізі адамгершілік қой ең бастысы, адамның қасиеті. Ары қарай жұмыс істей береміз, алып жатамыз. Енді келісімшарттан бұрын мысалға Ринго тобын алатын болсақ, Ринго тобының келісімшарты менің ойымша әлдеқашан ұмытылып кеткен шығар. Менің ойымша. Алайда олар қазір де бірге бір жанұя сияқты біздің продюсермен жұмыс істеп келе жатыр. Және біз де сондай жолға солардың жолдарын қуып, біз де әлі көп жыл жұмыс жасаймыз деген ойдамыз. Мен мынадай бір қызық ақпарат естідім. Осы топтың ішіндегі үлкені, есейгені, Есет жылқы бағады дейді. Рензо тобында жылқы бағатын жігіттің болғаны өте бір қызық, е? Яғни бір жылқы фермасының иесіне сұрайықшы. Осы бүткіл жерде жүремін. Көп съемкаларда барамыз, ешкім сұрамайды осындайды ше. Сұрамаса да айтамын кейін. Керемет, мен мақтанып сұрап отырмын. Ондай үлкен шаруашылық қожалығының иесі емес, мен үйде өзімнің әйтеуір көңілімді екі жылқым бар, бәйгеге қосылатын. Ат құлағында ойнайтын азамат болып тұрсыз ғой сіз. Кішкентайыңыздан атқа шабасыз ба? Кішкентай кезімнен. Қане, қол соғып қояйықшы. Жоқ, расында да Рензо тобына қарап отырамыз да, сіздердің киіну стильдеріңізге қарап, билеріңізге қарап, жылқыға бір жақын жігіттер деп ойламайсың? Сөйтсек? Жылқылары орын алады бәйгеден мықты жылқы. Бізді алып кетеді бәйгеге, бірге барамыз, тим билдинг болады. Қандай күшті тәрбие, е? Қандай жетістіктер бар? Ат спортында ондай қатты қазірше айтарлықтай үлкен жетістік жоқ, енді бірақ азын-аулақ кішігірім орташа бәйгелерден орын алып жүр десек болады. Енді биыл көреміз, енді бұйырғаны биыл ғой, енді қазір дайындық үстіндеміз. Ал өзге жігіттердің осы ән салудан, би билеуден бөлек Есеттік сияқты бір әуес ісі бар ма? Мүмкін біреу қой бағайын деп жүрген шығар. Қазір бұл үлкен, қазір ауыл шаруашылық саласы дамып келе жатыр, сондықтан да қолға алу керек. Біз қойда бағамыз ғой енді бәріміз. Жоқ, шынымен ауылдың қарауыласымыз бәріміз. Қазақиымыз ең бастысы. Спортпен айналысамыз, кім неге әуес дегенде, мысалға мен бос уақытымда өзім бокспен айналысам, кәсіби болмаса да өзім. Жақсы боксер, Асқар емес. Ержан, не істейсің боксер? Мен төртінші курста оқимын, бітіріп жатырмын. Сәтбаев атындағы Казнету университетін. Техника университеті? Иә, мұнай газысы. Болашақта? Болашақта. Онымен жұмыс істеймін. Істемейсіз? Жоқ. Адам бір мамандықты бір меңгеру керек деп санаймын да өмірінде, любой бір. Сол диплом болу керек. Жақсы. Ал енді Дәулетке келетін болсақ, топтарыңызға кейіннен қосылған жігіттердің бірі, бұл жігіттің мамандығы негізі биші екен. Бишіге ән салып кету қиын болған жоқ па? Жоқ, негізі оқуға түсер кезде мен вокалға түсіппін, бірақ өкінішке мүмкіндік болмады да мен биге түстім. Бірақ қазір өкінбеймін енді. Бәрі күшті болып кетті, биді де, әнді де, актерлық мамандықты да меңгеріп алдым, кішігірім. Қазір солай. Рензо тобының тыңдармандары кімдер? Өздеріңіз анализ жасағанда қандай тоқтамға келдіңіздер? Енді көбінесе осыған дейін аудиторияның үлкен бөлігін жасөспірімдер алды деп айта аламыз. Бірақ қазіргі кезде жаңа өлеңдер шығарудамыз, жаңа альбом дайындаудамыз. Одан бұрын Инстаграмнан қарайтын болсақ, жаңағы видеоларды адамдар біздің өлеңдерге билеп отырады. Ол жақта ересектерде
тіпті кішкентай бір екі жасар балалар да бар, сондықтан аудиторияны ауқымы кішкентай емес деп айта аламыз. Бірақ көбінде бізде оқушы 8-7 класстан жоғары десек болады, бір 35 жасқа дейін. Мен бір Талдықорғанға концертке барған уақытта, мынау үлкен бір стадионда концерттеріңіз болды, жастар да болды оның ішінде. Сол жаңа сіз айтқан 8-ші класстан бастап деген сияқты ауқымдағы қыз жігіттер кәдімгі шаңғырып бізге Рензоның әнін тыңдатқан жоқ. Сонда бір керемет қошемет көрсетті. Талдықорған біз жақсы көреміз, Талдықорған өте бүйтіп жақсы қарсы алады. Жақсы қарсы алады Талдықорғанға сәлем. Енді сол көрермендеріңіз дәл қазір осы сұхбат арасында Рензо тобы ән салатын шығар деп күтіп отырғаны белгілі. Асқар, гитараңызды қолыңызға алсаңыз, бүгін бізде Рензо тобы жанды дауыста сіздер үшін өздерінің ең танымал әндерінің бірін орындап береді. Қандай ән? Баунс әні. Әдетте біз оны ырғақ деген сөз. Ырғақ. Бәрі әйтеуір ерекше. Топтың атауы да ерекше, әннің де атауы ерекше. Ал кеттік ендеше. Салқын жандарын келді ойыма, мазалап тұрсын енді алдымда. Тоқтата алмаймын мен бұл сезімді, қиялымнан жаралған болсында. Көзіңде жалмен сен еліктірген, жалын саған еріп келем. Арман болып елесте кеткен, торғандай дәл қолымда. Кеттің бәлсетте алысқа, түсінбейм барсың ба жоқ па. Көз алдымда артыңнан қалған із ғана, сеземін барсың жанымда, көргім келеді жанымда. Қалдың ба тек қиялымда. Көз алдымда артыңнан қалған із ғана, сеземін барсың жақында, көргім келеді жанымда. Қалдың ба тек қиялымда. Рахмет. Тамаша. Вокалдарыңызға сөз жоқ енді. Рахмет. Керемет. Бұл әнді жанды дауыста естіген мүлдем басқаша екен. Керемет. Енді біздің бір өздеріңізге дайындаған отырмақ ойынымыз бар. Соған кезек берсек деген ниеттеміз. Аса қиын емес. Қазір қолдарыңызға мына қағаздарды таратып берейік. Бұл жерде төрт жоқ деген сөз бар, төрт иә деген сөз бар. Екі иә деген аласам бола ма? Жоқ, жоқ иә, жоқ иә деген бөліп алыңыздар. Әрқайсыңызда екі жауаптан болсын. Сосын қазір Гүлназ сұрақтың астына алады сіздерді. Соған сөзбен емес, осы парақ арқылы жауап бересіздер. Сұрақ жалпы топқа болады. Жалпы сіздерге қатысты ғой енді. Сұрақты мұқият тыңдаңыздар. Қаншалықты бірдей жауап бересіздер? Немесе пікірлеріңіз әртүрлі емес, оны білейік. Қалай кездейсоқ жауап беру керек пе, әлде қалай? Бірге бәрі, иә? Өйткені жігіттер бүйтіп ойлап отыр, көрсетпеуіміз керек. Жоқ, бір уақытта көтересіздер қағазды, жауапты. Өз қалауларымен бәрде қайсы қолына тиеді сонымен? Жоқ. Өз қалауыңыз бен. Біледі ғой қайсы жоқ, қайсы ия екен. Сүндік, ал кеттік. Барлығыңыз бір уақытта жауап беруіңіз керек. Жоқ, ия деген қай қолдарыңызда екен есте сақтап алыңыздар. Бір, екі, үш. Топтарыңыздың шығармашылығымен мақтанасыздар ма? Ия деймін. Теріс ұстап алыпсыз, дұрыс тапсаңыз. Эй деп тұр, эй деп тұресіз. Сіздер шынымен де өздеріңіз қалаған нәрсемен айналысып жүрсіздер ме? Иә дейді. Бәріңізге ортақ арман бар ма? Қалай түсінбедім. Ортақ арман бар ма? Уәдеге беріксіздер ме? Сұрақтарыңыз қызық емес қой. Қазір болады. Міне, кейде жоқ деді. Кейде жоқ. Әне. Танымалдықты арттыру үшін хайп жасайтын кездер бола ма?
сразу же кто? А, не бар, не я вас. Тогда тирс ставал мне здесь, а у Дәулет, я, хайп, жасайм, деді танымалы тартырушын. Они көрдіңіздер ме? Бар екен. Ал енді осы жерде комментарий бере кетсеңіз болады. Дәулет, қандай қадамға бара аласыз танымалдықты арттыру үшін сіз? Жоқ, жоқ, ондай емес. Менің ойымша хайпты да бір дұрыс жасау керек сияқты біздің Қазақстанда, бірақ кішкене хайпты басқаша жасайды да, шетелдегідей бір грамотный дейді ғой, сапалы жасау керек сияқты хайп жасасаң да. Дұрыс айтасыз. Ал кеттік. Төртеуіңіз бір қызға ғашық болған кездеріңіз болды ма? Иә, дейсі мен постоянно ғашық. Біздің вкусымыз басқаша сияқты. Иә деді, енді комментарий беру керек. Иә, кімнің негізі жел болмаса шөптің басы қозғалмайды дейді. Сондай бірдеңе болған болып тұр ғой. Иә, білет Асқардың қызына сырттай ғашық болдым. Асқан қызына дегенде қазір қызым жоқ. Жоқ, бұрын бұрын қазір ол қызды жоқ қылдыңыз. Осы Есеттің ғашық болуының кесірінен шығар. Иә, Есет кінәлі. Сол сондай жағдай болып қалды. Одан кейін Ержан тоже бір түрлі оқиғалар болды, бірақ енді жарайды. Жарайды енді. Тағы да бір екі сұрақ қоюға мүмкіндігіңіз бар. Жалпы сұхбат аяқталып та қалды уақытының негізіше. Қымбатты Рензо тобының жігіттері, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көп рахмет, сіздерге алғысымызды білдіреміз. Шығармашылық табыс тілейміз. Иә деп қояды. Енді қысқадан нұсқа таңғы тілек болса, біреуіңіз ғана қорытындылап жіберіңіздер. Есет айтсын, арамыздағы. Үлкені, ең үлкені Есет, иә. Таңғы тілек. Бір сұрақ қояйыншы. Қайт, бір екі үш. Тоқтаңыз, аға. Есеттен қорқасыздар ма? Жоқ, жоқ, иә деді. Иә, неге қорқасың? Бұл боксер ба? Боксер қорқам дейді. Басқалар кішкене ақымақтауға кішкене. Сыйлаймыз, сыйлаймыз. Сыйлаймыз жақсы. Ұрды ма сізді? Иә, қатты тұрады кейде. Бұрында ұратын. Қазір кішкене боксқа ауырып, нормально ауырып кішкене. Сол үшін боксқа кетіп қалдыңыз ба? Жоқ, біз Асқар екеуміздің. Жоқ, екеуміз жиі алсамыз ойнап негізінде. Басқалардың шамасы келмейді. Бірақ шабандозға да екінің бірінің шамасы келе бермейді. Шабандозға. Мен көп қорқатам. Бәрекелді. Таңғы тілек қысқаша. Ерте тұрыңыздар. Ерте тұрған еркектің ырыс артық, әйелдің ырыс артық. Сойымыз, дәл солай. Еркектің ырыс артық, әйелдің ырыс артық. Рензо тобы бүгін бізде қонақта болды. Құрметті көрермен қауым, Дәулет, Есет, Ержан және Асқар алғысымызды білдіреміз. Ал енді қазір қадірлі ағайын бейне көрініспен біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Ұзап кетпеңіздер.